Семей орманы табиғи орман резерваты аумағына аэровизуалды тексеру жүргізілді. Елді мекендерге өрттен келер қауіп жоқ. Қазір жалын ошағына жақын орналасқан ауылдарға қызыл жалын жетпеу үшін мамандар барлық күшті жұмылдырылып жатыр. Тілсіз жауды тоқтатуға қазір 1900-ден астам адам, 360-қа жоқ бірлік техника жұмылдырылған. Қазгидромет болжам бойынша алдағы 3 тәулікте екпіні секундына 28 метрге дейін жел күтіледі. Қазір өрт сөндіру жұмыстарына өңірдегі волонтерлер де өз үлесін қосып жатыр. Еріктілер мен қала тұрғындары соңғы күндері 72 миллион теңгеге жуық гуманитарлық көмек жасаған. Жұмыстар әлі жалғасуда. Қарулы күштер сапындағы әскерлерде Абай облысындағы өртті сөндіруге жұмылдырылған 600 сарбаз, 50 техника мен 7 тікұшақ жалынды өшіруге күш салып жатыр. Әуеден арнайы мониторинг жүргізіліп, 8 маусымнан бері жанып жатқан аймаққа 3,5 тонна су шашылды. 23 ұшу экипажы әр 4 сағат сайын ауысып жұмыс істейді. Авиациядан бөлек төтенше жағдай министрлігінің өрт сөндірушілері мен Абай облысы гарнизонының әскерилері де қызыл жалынмен күресіп жатыр. Шығыс Қазақстандағы риддер орманы шарбашылығының материалдық базасын дереу жаңарту керек. 300 мың гектардан астам аумақты 140 орманшы ғана күтіп баптап қадағалайды. Техникада жетіспейді. Қолданыстағы көліктердің көбі ескі. Мерзімі баяғыда өтіп кетсе де құжат бойынша әлі қолданыста жүр. Ереже бойынша кем дегенде 9 ауыр техника болу керек. Қазір әр көлік түрінен 2-3 ғана жүріп тұр. Қазір 3 машина жетпейді бізде. Енді трактор жағынан да сол. ДТ гусеничный трактор жағынан. 2 трактор ескі, 79 жылғы трактордер бар. Оған қарамастан жұмысын шаруасын бәрін атқарып, орман шаруашылығын жүргізіп жатырмыз енді. Жаңағын астанада дабыл жүйелері іске қосылды. Төтенше жағдайлар департаменті электродабылдарды қоса отырып, азаматтық қорғаудың құлақтандыру жүйесіне тексеру жүргізді. 109 қызметі елорда тұрғындар мен қонақтарын үрейге берілмей сабыр сақтауға шақырады. Жалғастырайық. Шымкентте бағыттағы автобус әдейі жол жиегіндегі бағанаға барып соқтығысқан. Абырой болғанда көлік ішіндегі жолаушылар дін аман. Жарақат алған ешкім жоқ. Жүргізушінің айтуынша сол сәтте тежегіш істемей қалған. Ол жандағы көліктерге соғылмас үшін әдейі бағанаға бағыттаған. Еске салайық, тап осы Сейдолла Бәйтерек көшесінде 2 ай бұрында жантүршігерлік жол апаты болған еді. Ішінде көлік жүргізушісі жоқ автобус өздігінен жүріп кетіп, 6 адамды қағып кеткен, оның 5-і көз жұмды. Қызылорда облысы Жалағаш ауданында автожолдарды жөндеуге 2 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Ауыл жұрты асфальт төсеу жұмыстарын көптен күткенімен кейбір мердігерлер жол салуда салаға салғырт қарауда. Ақсу ауылын аудан орталығымен жалғайтын 2,3 шақырым жолға орташа жөндеу жұмыстарын жүргізуге биыл 76 миллион теңге қаралған. Мердігер Транссервис компаниясы. Бірақ жол сапасын қадағалайтын мамандар төселетін салқын асфальттың құрамы талапқа сай келмейтінін анықтаған. Жалпы жол құрылысы 2 айда аяқталып, маусымның ортасына дейін ел игілігіне берілуі тиіс еді. Алайда мердігердің жұмысы өте сылбыр. Бүгінде нысанның басында бір ғана техника жүр. Мердігерлік менен айтуынша, қазақстанда материалдардың жетіспеушілігі, битумның жетіспеушілігі, сондай уәж айтуда, дегенмен біз қатаң ескерту берілік, егер мерзімін аяқталмайтын болса, ауданаралық экономикалық сотқа шағым түсірілетін боламыз. Әлемнен бірер ақпарат. Испанияның солтүстігінде тағы тасқын жүрді. Каталония өңірінде дамылсыз жауған нөсер жаңбырдан көшелер өзенге айналған. Табиғи апат көлік қатынасын қиындатып отыр. Осы өңірде өткен аптада ғана толассыз нөсер жауып алапат тасқын жүрген еді. Жалпы Еуропа елдерінде жаз басталғалы өрт су тасқыны жиілеп кетті. Ғалымдар мұны климаттың өзгеруімен байланыстырып отыр. Үндістанның Гуджарат штатында жүк кемелері қатынасы тоқтатылды. Бұған қоса Кантла портында 3000-дай адам қауіпсіз жерге көшірілді. Аймаққа Бипорджай атты дүлей дауыл жақындап қалды. Циклон Үндістан мен Пәкістанға соққы бермек. Жел сағатына 135 шақырым жылдамдықпен соғуы ықтимал. Осыған байланысты екі елде табиғи апатпен күресуге дайындалып жатыр. Балық аулауға бірнеше күнге тыйым салынған. Бұған қоса мектептер жабылып, оқушылар демалысқа жіберілді.
Дональд Трамп өзіне тағылған айыптарды жоққа шығарды. Ол сейсенбіде Майамидегі сот отырысына барған. Ақштың 45-ші президенті үйінде құпия құжаттарды заңсыз сақтады және оларды алмақ болған қауіпсіздік қызметкерлерін алдады деп айыпталып отыр. Кінәсі дәлелденсе, Трамп ірі көлемде айыппұл төлеуге міндеттеледі. Дегенмен, бұл оған президенттік сайлауға қатысуға кедергі келтірмейді. Экс-президент болса, өзіне қатысты тергеудің саяси астары бар деп мәлімдеп, 2024 жылы Ақ үйге оралу науқанын жалғастыруға уәде етті. Елгер олайық, жамбылдық жас өнертапқыш Wi-Fi-мен басқарылатын ақылды үй жобасын ойлап тапты. Мүмкіндігі көп үйде тұру үшін қолыңызда телефон болса жетіп жатыр. Үйдің шатыры күннің қызу арқылы жарық пен жылу бөлет. Елубай есімді жас өнертапқыш заманауи баспанаға айналатын ақылды үйдің өзіндік бағдарламасын жетілдіріп жатыр. Алда барлық есік терезе, едені мен шатыры тіпті жиһазына дейін телефон арқылы басқарылатын болады. Ол осы мақсатта тынбай еңбектеніп жүр. Wi-Fi арқылы осы датчикке кіреміз және де осы бір тетік арқылы жарығын өз қолымызбен өшіріп қоса аламыз. Және де мына сыртта тұрған қақпаны осы телефон арқылы басқарып ашып жаба аламыз. Ал үміт оқушылар сарайының шәкірттері суретке сәуле түсіру арқылы мультфильм жасауды үйреніп алған. Балалар бір жылда бауырсақ және наурыз хикаясы ертегілерінен үш тілде мультфильм жасады. 13 жастағы Аслан бала кезінен анимациямен сурет салуды айналысуды армандайды. Сөйтіп қатарластарының басын қосып, ертегі кейіпкерлерінің суретін сала бастапты. Ал сол суреттерді сәуле астында жылжыту арқылы мультфильм жасауды меңгереді. Олар осы жылы тағы 7 қазақ ертегісін мультипликация тілінде сөйлетпек ниетте. Тоғайда жүрген қоян барлық аңдар мен жануарлардан көмек сұрап шығады. Мультфильм жасау оңай емес. Біреу сурет салады, біреу дауысын келтіреді, монтаждайды. Кино түсіруден де қиын мультфильм. Бір мультфильмға 4-5 айда кетеді. Әзірге айтарымыз осы, жаңалықтарымызды экрандағы QR-код арқылы Telegram каналымыздан да оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз, алда ауа райы болжамы. Армысыздар, құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубекқызы назарларыңызға 14-ші маусым сәрсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн ала бұлтты, ауа температурасы Петропавлда күндіз +23 градус, түнде 6 градус жылы. Термометр бағаны Қостанай мен Көкшетауда түнде 7, күндіз Қостанайда 24, Көкшетауда 21 градус жылы. Павлодарда күндіз 22, түнде +9 градус. Орталыққа тоқталсақ, Қарағанды мен Жезқазғанда күн күлімдейді, ауа температурасы Қарағандыда күндіз 24, түнде 9 градус жылы. Жезқазғанда күндіз 31 градус ыстық, түнде 16 градус жылы. Семей мен Өскеменде күн ала бұлтты, күндіз 2 аймақта да күндіз 23 градус жылы, түнде 14-13 градус жылыны көрсетеді. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Оралда күндіз 31 градус ыстық, түнде 19 градус жылы. Термометр бағаны Атырауда күндіз 37 градусқа дейін көтеріледі, түнде +24, сынап бағанасы Ақтөбеде күндіз 32, түнде +17, Ақтауда күн ашық, күндіз 33, түнде 23 градус жылы. Оңтүстікті күн құбылмалы, Талдықорғанда күн ала бұлтты, күндіз 30 градус ыстық, түнде +19 градус. Қонаевта найзағай ойнап жаңбыр жауады, күндіз 32 градусқа дейін көтеріледі, түнде +21 градус. Қызылордада күн күлімдейді, ауа температурасы күндіз 36, ыстық, түнде +20 градус. Түркістан мен Таразда күн ала бұлтты, термометр бағаны Түркістанда күндіз 38, түнде 24, Таразда күндіз 34, түнде 20 градус жылы. Мегаполистерге тоқталсақ, Шымкент пен Алматыда найзағай ойнап жаңбыр жауады, сынап бағанасы Шымкентте күндіз 36 градус ыстық, түнде +21, Алматыда күндіз 29, түнде 21 градус жылы. Астанада күн құбылмалы, күндіз 22 градус, түнде 9 градус жылы. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да көңіл күйіңіз бұзылмасын.